Астана қаласында қазіргі таңда 14 пен 35 аралығында жастардың саны 440 мың азаматты құрайды. Оның ішінде 115 мың студент жастар болып саналады. Жастар саясаты мәселесі ол көп бағытты. Елордамызда жастармен жұмыс жасау бағытында 5 бағытта жұмыс жасаймыз. Ол бірінші волонтерлікті дамыту, екінші жастардың еңбекке баулу, үшінші жастарымызды патриоттық сезімін ояту, төртінші біздің бағытымыз ол жас отбасыларды және жастарға үй мәселесін шешу, және бесінші бағытымыз ол жастарымызды бос уақытын тиімді пайдалану. Астана қаласындағы волонтерлар «Стоп вандал» деген шараны өте жақсы қолдап, қаламыздағы ғимараттарды бояумен айналысып жатыр. «Стоп насвай» акциясын өте белсенді қолдауда. Сонымен қатар «Таза Қазақстан» акциясында волонтерлар өте жақсы қолдап, елордамыздың дамуына өте үлкен үлес қосып жатыр. Мемлекеттік шаралар, спорттық шаралар және мәдени шаралар өте көп ұйымдастырылады осы елордамызда. Осы шаралардың бірде бір шарасы біздің қалалық волонтерлар штабының көмегінсіз өтпейтінін айтып өткім келеді. Еңбекке баулу бойынша жасыл ел бағдарламасы. Бұл бағдарламаның негізгі мақсаты жастарды, жасөспірімдерді еңбекке баулу, қоршаған ортаны аялау және жаз мезгілінде студенттер мен жастар бос уақытын тиімді пайдалану. Биыл осы бағдарлама бойынша 4200 жасты жұмыспен қамту жоспарланып отыр. Жастарды патриоттық сезімге ояту бойынша бізде жастарбаз патриоттық бағдарламасы бар. Бұл бағдарлама бойынша 10 мыңға жуық жасөспірімдерді біз патриоттық және отансүйгіштік шараларға қатыстырамыз. Өміріне белсенді қатысуға, астанамызды таза ұстауға, көгалдандыруға, дамытуға шақырамын.